Бірне өртеніп атыр ма? Тұра тұрш, мен қазір саған звондаймын. Бүгінге сабырлы болғаным жетер. Болды. Әй, келін. Әй, сен осы не ойлап жүрсің? А? Мұны үйді тіптен өртеп жіберерсің. Мен қарамасам тіптен күлін көк құшырайын деп тұрсың ғой. Әй, бір емес, екі емес, неше рет тасқалақтауға болады, а? Біз де елім болғанбыз. Ешқандай қасек жасаған жоқпыз, сонда да енемізге жақпайтынбыз. Француз кемді сындырдың, 36 мыңға алған адамды ауырттың, үйді өртедің. Не қалды енді сен істемеген бұл үйде? Не қалды, айтшы? Айт, не қалды? О, апам келді. Қалайсыз? Кішкентай тайлағым. Ой, жаным, жаным. Енем үйге айтпай келеді. Сондықтан көрінген жерге ескі халатыма орамалдарымды тығып қоямын. Қалай жеттің қыз апа? Жақсы жеттім құлыным. Әбден сағынып қалыппын ғой өзіңді құлыным сол. Сәлем бердік апа. Қалай аман есен жеттіңіз ба? Жеттік. О, құлыным, әппағым менің әппағым. Иә, торғайым сол. Неге шалқарда келіндер сәлемді деп салады? Енді Шымкентке келін болып түскелі сәлем салуды былай үйрендік. Келген кезде көп нәрсені білмейтін, үйреттік қой ақыры. Ей, құдай! Айсын жан, қарағым ау, қызыма барсайш. Апам жолдан шаршап келді ғой, шайыңды қоя бер. Құдай жан, жүріңіз апа. Келгеніңіз қандай жақсы болды, күтіңіз. Сіне жоқ қайда жүрген өзі? Тамағын ішпепті ғой. Кішкентай ғана бота ханым сол. Әй, неғып жүдеп кеткенсің, а? Әдем мыналар тамақ бермей ма? Жоқ апа, осы демалыста 4 кіл қоса алдым. Ой, 4 кілі? Әй, ауылға келгенде 14-15 кілі қосатынсың. 4 кілі деген салмақ деген құдай ау. Апа, бұлар кеткелі мен де уайымдап, ойым осы екеуін де болды. Ә, келін екеуін қалайсыңдар? Татусыңдар ма? Ойбай, апа, ол не дегеніңіз? Не көрінді маған Айсұлу мен ұрсым? Айсұлу қызым ғой менің. Тілгі өзім тасқа, апа, бізде ұрыс керіс деген жоқ. Ұмытпа, өзіңде келін болғансың. Жаным, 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 жаным. Әй, Айсұлу, не істеп отырсың бір шай дайында бай, апам құты қалдығы. Мам, бәрі дайын. Шақырмайсың мен, істеп отырсың. Папа, шайға жүріңіз. Иә. Келінің папа дегені бір түрлі ыңғайсыздау екен. Үйренісіпегеннен кейін. Бұта, бұта, бұта қан. Алтыным менің, сұңқарым менің. Әже, бұта қан, жүріңіздер шешеміз. Е, ойбай. Әркімнің өз келіні құйсын шайды. Өзім құям. Қанша ене болған мен апам келген кезде мен де келінмін ғой. Кеселерімді әкел. О, таба, кеше ғана келін едің, бүгін ене болдың. Енді мен түсінетін шығарсың. Жоқ, жоқ. Тұра бер, мен өзім ашырым. Атасы есік ашат, енесі шай құяды. Менің де келін болғым көп кетті ғой. О, көрші, амансыз ба? Аманбыз, көрші, өздерің қалайсыңдар. Жақсы. О, біздің сіне жоқ, сіздердің үйде жүр екен ғой. Иә, күні бойы біздің аулада ойнады. Қазір мен келе жатқанын біліп артымнан жүгіріп келді.
Бұл мысық та біледі кімнің үйіне баратын. Қаңғы басай, күні кешке шейін іздеп жүрмін. Майра қайда? Майра үйде, кір-кір. Қаңғы басай, мен сонша іздеп жүрмін бұны. Сәлематсіздер ма? Оғы. Хош келдіңіз, апа. Сіздің келгеніңізді естіп, аманда сайын деп келдім. Ой, рахмет. Немерелеріңіз келіп қуанып жатқан шығарсыз. Рахмет, айналайын. Мақтап жүреді екесің. Астың үстіне келдің. Иә, рахмет, апа. Сәлематсің ба? Бісмілла. Үндінің тағамағы дейді. Осы үйдің үлкені сенсің ғой, Жомарт. Баста? Иә. Өте дәмді екен, иә. Дәмді? Алсаңызшы. Ағаң салып берейін. Енді жаман ене жақсы келінді жұңғылат дейді. Мынау келінді келгеннен кейін оны төпелей бермей, анау мынау кемшіліктерінің барлығын жіп кетізе бермей, жақсысын асырып, жаманын жасырып, жақсы ене деген өз тәрбиелеп алады. Сонда ғана жақсы келін шығады. Енді бәріміздің де түскен кезде білмейтін анау мынау қателіктеріміз болды ғой. Құдайға шүкір енелеріміз соның барлығын тәрбиелеп, енді солардың арқасы ғой, жақсы ене болып шықтық. Негізі жаңадан келген келінге жақсы ене болу ол оңай шаруа емес, ол үлкен жұмыс. Сәлем, не ғой? Жүгің үйде ма? Папам үйде? Не ғой? Мені сұрайтын болса келмейді деп айтайын ба?